Дәмі тіл үйретін тамақты жегенде бәріміз жақсы береміз. Ал оны өзің әзірлей алсаң, сен жақсы. Ол үшін алдымен гигиеналық тазалық сақтап, қол жуып. Арная киім киіп, ас үйге кіреміз. Тағамды қалай дайындағанына байланысты шебер аспаздар бірден іріктеледі. Ал олардың ішінен де үздіктері анықталып, Мишлен жұлдызын иеленеді. Мишлен демекші, әлемде автокөлік шинасын өндірумен айналысатын белді француз компаниясы да осындай атауға ие. Ал олардың сапалы дөңгелектерінің құпиясы неде? Жалпы шина қалай жасалады? Алдымен оның тарихынан үлейік. Біздің заманымызға дейінгі 3-2 ғасыр. Месопотамиялықтар ауыртастарды жылжыту үшін алғашқыда қарапайым ағашты қолданып жүрді. Кейін жұмысшылардың бірі кездейсоқ жағдайда бөрененің теуіп қалады. Бөрене домалап, содан олардың ойына дөңгелектің шеңбер тәрізді пішіні келеді. Сөйті бастапқыда дөңгелектер ағаштан жасалды. 18-ші ғасырда оның шеткі қырлары папирус жапырақтарымен қапталып, жүрісі бұрынға қарағанда түзелді. Бір ғасырдан соң шеттері резеңкемен қапталып, ішіне ауа үрленген металл дөңгелектер шығарылды. Артынша мұның сыртына шина ойластырылып, мынадай нұсқада болды. Ал қазір шиналар ешбір камерасыз бірден көлік дискісіне кейіле кетеді. Шинаны жасау үшін каучук резеңкесі, синтетика және болат қолданылады. Барлығы жоғары температурада балқыту процесінен өткізіліп, біріктіріледі. Содан кейін техникалық станоктар арқылы мынадай қиындылар жасалады. Автошиналардың жарамдылық мерзімі бола ма? Иә, шинаны өндірілген күннен бастап 7 жыл сақтауға немесе 5 жыл пайдалануға болады. Егер дөңгелектерді жарамдылық мерзімі өткеннен кейін қолданар болсаңыз, онда ол тозып, бірден жыртылып қалуы мүмкін. Ал мұндай шинамен жолда жүру қауіпті. Кез келген сәтте дөңгелек жарылып кетуі ықтимал. Дайын қиындылар бендолет деп аталатын скотч арқылы бір-біріне жапсырылады. Осылайша шинаның негізгі қалың қабаты жасалады. Ал оны дөңгелек пішінге келтіру оңай емес дейді мамандар. Бұл ретте оған түсер жүк салмағын есептей отырып, резеңке қабаттарын жоғары дәлдікпен өзара біріктіру керек. Қазір мезгіл қыс, сондықтан қысқы дөңгелектер туралы айтайық. Оларды таңдағанда міндетті түрде әрбір дөңгелектің сертификатталған нөміріне мән беру керек. Сондай-ақ мынадай пиктограмма болады. Бұл оның қысқы дөңгелек екенін дәлелдейтін белгі. Сонымен қатар әрбір шинада өндірілген жылы жазылып тұрады. Мәселен, мына дөңгелекте 36 апта 2018 жыл екені көрініп тұр. Тегіс резеңкелер пневматикалық станоктың көмегімен үрленіп, дөңгелек қалыпқа келтіріледі. Бұдан соң беткі қабатына қауіпсіздік үшін тағы да резеңке қиындысы қойылады. Бірнеше қыр салынып, сериялық нөмірі, өндіруші компания атауы және жарамдылық мерзімі жазылады. Айналмалы техника арқылы бірқатар тексерістен өткізіліп, сапасы анықталады. Шина дайын. Жолыңыз болсын.